Қылмысты ашуда кинологтардың жұмысы айтарлықтай маңызды. Жыл басынан бер тәртіп сақшылары төрт аяқты достарымен бірге бірнеше қылмыстың бетін ашқан. Қызметтік иттер жоғалып кеткендерді табуға септігін де тигізді. Бұл мамандардың кәсіби шеберліктері мен біліктіліктерінің нәтижесі. Облыстық ішкі істер департаментінің кинологиялық бөлімшесінде бүгінде 14 полицей мен 22 қызметтік ит бар. Олардың бірі есірткіні тауып жарылғыш заттарды іздеуге жаттықса, өзгесі қылмыскерді құрықтап күзет қызметінде дағдыланады. Нұрбол Мамаев орталыққа 2016 жылы келген. Ол сенімді серігі Араспен бірге наркологиялық заттарды іздестірумен айналысады. Иттермен жұмыс жасау, әртүрлі шақырту, немесе жаңағындай тінту жұмыстарына араласу. Профилактика, еще тогда артур Шараларва Арласов, фуми, жмус хуски. После жилда, алтрис, тинту Шараларна Гатсхан Балат, и все-таки схема у нас хорошо на брюге. Кстати, я толкнул. Бөлімшеге иттер Алматы қаласындағы кинологиялық орталықтан әкелінеді. Олардың тілін түсініп, мінез-құлқын зерттеуге көп уақыт кетеді. 8 айынан бастап қызметке машықтанады. Төрт аяқты көмекшілердің жылдам есту мен көргіштігі, жетекшінің кез келген бұйрығын орындауы, ұсталғандар мен қамауға алынғандарды алып жүрудегі жұмыстары айрықша. Әр иттегі осындай қасиетті дамыту үшін үнемі үлкен күш жұмсалады. Тіпті өз өмірін де қатерге тігуге тура келеді. Жаттығуларда әсіресе агрессивный иттер, қызмет иттер барат. Осындай ауыр-ауыр жаттығулар болады әртүрлі. Жаңа өздеріңіз көріп отырғандай. Ал мына бір неміс овчаркасының аты Альфа. Ол иіс арқылы жоғалған заттарды табады. Түнгі кезекшіліктен келіп тұрған ол бүгін түнде кезекті қылмысты анықтаған. Собакана спокойный. Альфа өте сабырлы, бірақ кескелген адамды өзіне жақындатпайды. Тіпті өзге кинологтарға да үйренбеген. Із кесуші иттердің бойында агрессивті мінез болу керек. Альфаның бойында ол бар. Біз бірге көптеген қылмысты анықтап, жоғалған заттармен адамдар тауға көмектесіп жүрміз. Осылайша жеті қазынаға бағаланған иттер мен олардың жетекшілері өңірдегі кинология қызметін жаңа деңгейге көтеруге күш салуда. Ажаргүл Алиева, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.